Ассаламу алейкум, қадірлі ағайын. Өздеріңізбен бірге ғибрат бағдарламасы. Ғибрат араб тіліндегі сөздік мағынасы үлгі өнеге дегенді білдіреді. Ал өнеге дегеніміз белгілі бір адамдардың көрсететін үлгісі, тәлім тәрбиесі. 10 рет өсиет айтқанша, бір рет өнеге көрсет деген бұрынғылардың сөзі бар. Бүкіл әлем мойындаған Сенека деген ғұлама жақсылыққа үлгі көрсетіп жетпесе, уағыз айтумен жету қиын деп ескертіпті. Сонымен үлгі көрсететін кімдер? Жалпақ дүниеге жар салып, үлкен залдарды толтырып, керемет өмір сүрудің үлгісін айтып, ақылын сатып жүргендер еместігі анық. Дүние деген терминің мына бір шумағын тыңдап көрейік. Жақсылар жақсымын деп айта алмайды. Жамандар жақсымын деп айқайлайды. Жүрген соң бауырында күнді көріп, таулардың биіктігі байқалмайды. Иә, жақсылар жақсымын деп айта алмайды, айтпайды да. Жаңда жүрген жақсыны кейде байқамайды қаламыз. Дегенменде осы жақсы дегендеріміз кімдер? Мүмкін бірге жүрген жолдасың, әлде әріптесің, немесе көршің, туысың айта берсе көп. Олар жайлы Төлеген Айбергенов бір көргенде адам сыры байқалмас деп жырмен жеткізеді. Бір көргеннен адам сыры байқалмас. Байқаймын деп бәлкім ешкім айта алмас. Кей жандар бар үйіп тұрған қатықтай. Анау мынау қозғағанға шайқалмас. Көбін шоған аса көңіл бөлмейсің. Бөлсең доның терең сырын көрмейсің. Сондықтан да көп жағдайда қасыңда жан сыры мол, жан жүрегін білмейсің. Төлеген Айбергенов. Шындығында жайлаудың жаңбырдан кейінгі ауасындай жаны таза, әрбірісі өнеге толы адамдардың жанымызда жүргенін байқамаймыз. Мүмкін байқағымыз келмейді. Пендешілік деген пердені ысырып тастауға егіміз жібермейді. Ал сондай адамдар өмірден өткенде пендешіліктің пердесі ашылады. Япырмай, қандай адам болған деп өзіміз таң қалып, біреулерге тамсанып айтамыз. Көзі тірісінде бағалай алмадық деп өкінеміз. Ал күнделікті күйбең тіршілікте біз адамдармен қарым-қатынаста болғанда солардың жақсысынан үйреніп, жаманнан жирену үшін амал жасамаймыз. Ең бірінші солардың алдында өзіміздің қандай екенімізді көрсеткіміз келеді. Көріңдер, мен қандаймын деп. Байлар барын киіп, бақанын сүйретіп, міне мен қандай баймын деп байлығын бұлдайды. Өзін дана санайтындар ақылды сөз айтып, тыңдаңдар, мен қандай ақылдымын деп өздерін көрсеткісі келеді. Бейне бір базарға тауар алу үшін емес, өз тауарын өткізуге барған саудагер сияқтымыз. Жігіттер, жаның жаста әдеп үйрен. Қаш жырақ, әдебі жоқ істен жирен. Сүйкімді әдеп тұтпай бола алмассың. Әдепсіз жоқ мінезі тәңірі сүйген. Ғұмар Қараш. Ғұмар Қараш әдебі жоқты тәңір сүймейді дейді. Тәңір сүймейді деген бақ қонбайды, пір қолдамайды, періште теріс айналып, шайтан күліп тұрады деген сөз. Олай болса, ең бірінші алатын өнегеміз әдептілік. Абдуллах ибн Мубарак деген ғұлама біз көп білімдіден гөрі аз да болса әдептігі зәруміз деп айтыпты. Дана халқымыз жақсының шапағат дейсін деп бата береді. Жақсыдан үйрен, жаманнан жирен дейді. Яғни жақсылыққа ұмтыл, жақсы мінезді бойыңа сіңір, әдепті бол деп ескертеді. Әдеп арабтың адап сөзінен енген адамдардың мінез құлқына байланысты этикалық талаптардың жиынтығы атауы. Бір деректерде әдеп гректің итос деген сөзінен шыққан дәстүр адамгершілік деген мағынаны білдіреді дейді. Ең алғаш әдеп терминін Аристотель практикалық философияны белгілеуде адамдардың адамгершілікті қылықтар жасауда не істеу керек деген сұраққа жауап беру үшін қолданылған дейді. Қалай болғанда да барлық замандарда әдептілік адамның көркі болғаны анық. Әдептілік әрбір жеке тұлғаның рухани байлығы, қазынасы. Әбу Насыр Әл-Фараби. Әл-Фараби бабамыз айтқандай, әдептіліктің астарында рухани байлық қазына жатыр. Адам ширатылған халық, халық тарқатылған адам дегенде басшылыққа алсақ, әрбір адамның рухани байлығы өз ұлтының рухани байлығын көрсетеді. Әрбір адам әдепті болса, әдептілік сол ұлтқа тән қасиет болып саналады. Ірі ұлттардың әрқайсысы әлемдік өркениеттің белгілі бір саласында алдыңғы орындарға ие. Ежелгі гректер эстетикада, римдіктер құқықта, еврейлер мен арабтар дінде, француздар әдебиетте, ағылшындар экономикада, немістер музыка мен метафизикада, ал түркілер адамгершілік тәрбиесінде.
түрік ойшылы Зия Гөкалп. Қарап отырсаңыз, әр ұлттың өзіндік бір ерекшеліктері бар. Ал біздің ерекшелігіміз адамгершілік тәрбиесінде. Өзге ұлт адамгершілік тәрбиесі мәселесінде бізден үлгі алып келген. Қазір біз соларға еліктей бастадық. Біздің қаншалықты әдепті екендігіміздің бір көрсеткіші біздің әдеттеріміз. Ауру қалса да әдет қалмайды деп айтамыз. Әдет дегеніміз белгілі бір жағдайда қажеттілікке айналып кеткен адамның мінез құлқы мен жүріс тұрысы. Адамның дүниеге мұғалім, ұшқыш, құрылысшы деген сияқты белгілі бір маман иесі болып келмейтіндей жақсы немесе жаман әдеттерде әуел баста мына дүниеге келгенде болмайды. Дүниеге келген сәбиді періште деп айтамыз. Өйткені кіршіксіз, таза, күнәсіз келеді. Бірақ өсе келе ата-анасының тәрбиесіне, алған біліміне, өскен ортасына байланысты мінез құлқы қалыптаса бастайды. Жақсы немесе жаман істеуге әдеттенеді. Алдымен біз өз әдеттерімізді қалыптастырамыз. Одан кейін ол әдеттер бізді қалыптастырады. Уильям Шекспир. Мінез құлқымыз, болмысымыз әдеттерімізге тәуелді. Жүріс тұрысымыз сол әдеттерге байланысты қалыптасады. Егер ол жақсы әдеттер болса, әрине жақсы. Ал жаман әдет болса, оны өзгерту өте қиын. Жаман әдет дегеніміз жайлы жұмсақ төсек сияқты. Жата кету оңай, одан қайта тұрып кету өте қиын. Атты адамды көз алдыңызға келтіріңізші. Бір қарағанда салт атты кетіп барады. Бірақ сол адамның барлық әдеттері, сол әдеттерден туындаған барлық проблемасы мінгесіп бара жатқанын біле бермейміз. Жаман әдеттердің түйінін тауып, шешіп кетпесеңіз, тауға шығыңыз, көлге барыңыз, ешқашан құтыла алмайсыз. Бойымыздағы жаман мінездеріміз де сол сияқты. Сократқа бір адам жайында ол саяхатқа барып келсе де, ешбір өзгермепті дегенде, солай екеніне сенемін. Өйткені ол өзін өзімен бірге алып жүрді ғой деп айтқан екен. Ағаш төсекте жатқан адамды алтыннан жасалған төсекке ауыстырсаңыз не өзгереді? Ештеме өзгермейді. Ол ауруын сол төсекке ала барады. Еңіске қарай жүгірген адам өзі межелеген жерде тоқтай алмай екі күнмен біраз жерге барады. Өмірде де үнемі жеңілге жүгірсеңіз, әдетке айналып, керек кезінде тоқтай алмай қаласыз. Содан барып, ауру қалса да әдет қалмайды деп өз-өзімізді жұбатып, қайтеміз енді? Бабаларымыз солай деп айтқан. Бұл әдеттен құтыла алмаймыз деп әдеттерімізді жалғастыра береміз. Бірақ ауру қалса да әдет қалмайды дегенді айтқан бабаларымыз шын жыласа соқыр көзден жас шығады дегенді де айтқан. Шындап қолға алсақ әдеттен де арылуға болады. Әдетті әдетхана ығыстырып шығарады. Рим шешені Цицерон. Цицерон әдет өздігінен кетпейді. Қой ұят болды деп бір жерде қалып қалмайды дейді. Иә, әдет қалмайды. Бірақ әдет туа бітпейді ғой. Амалдарыңа қарай қалыптасады. Әдет қалыптасып алған соң мінезіңді қалыптастырады. Олай болса амалды өзгерту керек. Жақсы амалдар жасағаннан кейін жақсы әдет жаман әдетті ығыстырып шығарады. Қалай? Жолы қайсы? Ең бір тиімді жолы жаратушының өзі көмекке келетін Рамазан айы, яғни ораза ұстау. Оразаның сан қыры бар, солардың бірі өзіңді өзің тәрбиелеу. Мен 5 жыл немесе 10 жыл ораза ұстап келем деп мақтанышпен айтып отыратындарды көріп жүрміз. Біріншіден, ораза Алла мен пенденің арасындағы сыр, оны жариялап мақтанышпен айту, оразаның барлық сауаптарынан айырылу деген сөз. Екіншіден, 10 жыл ораза ұстадың дейік, қабыл болсын. Бірақ осы жылдарда мінез құлқыңда, күнделікті әдеттеріңде өзгеріс бар ма? Әлде аузыңды аша салып, темекінің түтінімен жылап көрісіп, Рамазан айы бітісімен арақпен шөліңді басып жүрсің бе? 10 жылда ең болмаса 5 жаман әдетіңнен айырылып алдың ба? Жүрегіңе жылылық орнап, ағайын туыспен ара-қатынасың жақсарды ма? Біреулерге деген ішкі қыжылың тарқады ма? Егер осылардың барлығы бұрынғыдай болса, сенің 10 жыл ораза ұстағаның басқан айтпағанда ең алдымен өзіңе керек пе? Сондықтан оразаны көптен қалмайын деген ниетпен емес, Алланың пендесіне бұйыртқан қасиетті айында жаман мінезбен әдетімнен арылып, айналама жақсылықтан жылу сыйлауға өзімді тәрбиелейін деген ниетпен ұстаған әлдеқайда қайырлы. Ораза ұстағанда ойыңызда осындай жақсы нәрсе тұрса, бойыңызда соған үйренер сөзсіз. Кімде-кім Рамазан айының келгеніне қуанса, оған тозақ оты харам болады. Осы қасиетті айда балиғатқа жасы жеткен, ақыл есі дұрыс, дені сау, ораза ұстауға жағдайы келетін әрбір мұсылманға ораза ұстау парыз. Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам. Осымен жанымды қинап, шөлден қаталап, түн ұйқымды бөліп, оразаны не үшін ұстап жүрмін деп ойланып көрдіңіз бе? Егер ораза ұстап жүрген болсаңыз, бұл сұраққа әрине Алланың разылығы үшін ораза деген 5 парыздың бірі, яғни құлшылық деп жауап беретініңіз анық. Жақсы, келістік.
Дегенмен жаратушының адам баласын махаббатпен жаратқанда ешкім күмән келтіре қоймас. Олай болса, өзі махаббатпен жаратқан пенделерін 30 күн бойы ашықтырып, шөлдетіп, ұйқысын бұзып, неге қинайды деген сауал туындайды. Дін ғалымдары жазған кітаптарды ақтарып ізденсеңіз, Алла пендесінің қолынан келмейтін, шамасы жетпейтін дүниені бұйырмайтындығын және бізге жүктеген, міндеттеген, парыз еткендердің барлығының астарында сансыз сауаптар мен нығметтердің жатқанын, шексіз білім мен теңдесі тәрбие жатқанын білесіз. Оразаның қандай пайдасы бар деген сауалдың жауабын іздесеңіз, бір ай бойы Алланың кешірім рахымы толасыз төгіліп тұратынын, кішкене ғана жақсылық еселеніп таудай болатындығын, сырттағы барлық шайтандар шынжырланып, өзіңді өзің тәрбиелеуге, келеңсіз мінезден, әдепсіз әдеттерден арылуға орасан мүмкіндіктер берілгенін, нәпсіні ауыздықтап, рухымызды күшейте алатындығымызды, оразаның сауабын Алла өзі беретіндігін, тағы басқа да толып жатқан жақсылықтар бар екендігін түсінесіз. Түсінесіз де, ораза неге 60 күн болмады деп өкінесіз. Жаратушы бізді қинап емес, қиямет күніндегі сұрақтарымызды жеңілдету үшін осы айда жағдай жасап, барлық мүмкіндіктерді беріп қойғанын білесіз. Білесіз де, жаратушының бізге деген махаббатының шексіз екендігіне қуанасыз. Осының барлығын санаңызға сіңіріп, жүрек елегінен өткізіп, ойыңызда қорытсаңыз, Алланың разылығы ең бірінші өзің үшін керек екендігін түсінесіз. Ніл суының дәмін татқан адам Каирге өмір бақи ұмтылатын болады. Лев Гумилев. Ораза да дәл осындай. Оразаның дәмін татқан Алланың пендесі де Рамазан айын асыға сағынышпен күтеді. Енді осы айтылғандарды рет-ретмен таратып көрейік. Жаратушы өзі жаратқан жер бетіндегі барлық тіршілік иелерінің ішінде тек адам баласына ғана ойлау қабілетін ақыл ой сана берген. Бірақ сол ақылдың өлшемі шектеулі. Сондықтан да адам баласын үнемі мазалайтын сұрақтардың бірі неге деген сауал. Ораза неліктен парыз? Рамазан айының қандай қасиеттері мен ерекшеліктері бар? Ораза ұстаудағы 14 ғасырлық тәжірибе не көрсетті деген сауалдар мазамызды алмаса да қызығушылығымызды оятып отырған анық. Оразаның сөздік мағынасы бір нәрседен алыстау, белгілі бір уақыт ішіп жеуден нәпсі қалаулардан тыйылу, бар болған осы. Бірақ осы сөздердің астарында қаншама дүние жатыр. Бір ғана мысал, бір ай бойы арақ ішпеген, темек тартпаған адам аздап болсын сол жаман әдеттерді ығыстыра бастайды. Тіпті Рамазан айында той жасайтындардың ораза кезі ғой, дастарханға шындық қойғаным ұят болар дегеннің өзі санаға сәуле түсе бастағанның белгісі. Яғни жақсы әдеттерге адам өзін өзін тәрбиелейді. Жақсы әдетті қалыптастыру үшін нәпсіні ауыздықтау бірінші орында болса, тіпті жақсы. Егер кімде-кім еркімен нәпсіне ие болса, онда ол өзін әлемнің ең бақытты адамымын деп санасын. Ибн Руш. Сондықтан адамдық қасиеттердің шыңына жету үшін ең бірінші нәпсі жүгінделу керек. Нәпсі дегенді тек жыныстық қатынас деп түсінетіндер бар. Нәпсі дегеніміз бойдағы құмарлық сезім. Ол өзіне ұнаған барлық нәрсеге қол сұққысы, дәмін татқысы келіп тұрады. Оның өлшемінде шек жоқ. Бір сәттік ләззат үшін мәңгілік бақытын сатып жіберуге дайын. Ләззаттың соңына түссең, ләззат сені өкініш деген жардың басына жетелеп шығарады. Дер кезінде тоқтай алмасаң, жардан құлайсың. Өкініш өзегіңді өртеп, бармағың тісіңде, арманың ішіңде кете барады. Қызықшыл дырду өмір күні бұрын жеткен кәрілік. Гёте. Рухы таза адам сөз жоқ, мұратына жетеді. Шәмс сүресі. Жаратушы осы Рамазан айында рухымызды тазартуға, рухымызды күшейтуге бізге көмекке келеді. Қалай дейсіздер ғой? Біріншіден, шартарапта шатақ шығарып жүрген шайтандарды шынжырлап, пендені үнемі пәктікке шақырып тұратын перизат періштелерді жер бетіне қаптатып жібереді. Екіншіден, ораза кезінде тәулік бойы Алланың кешірім рахметі төбеден толассыз құйылып тұрады. Енді қараңыз, сырттағы шайтандар шынжырланды. Ауыз арқылы күшейетін бойымыздағы шайтандарды әлсірету үшін ауызымызды бекіттік. Нәтижесінде тамақтан тыйылған пенденің асыл рухын, тоқтықтан туындайтын толып жатқан тоғышар әдеттерден ажыратып алу аса қиын емес. Ауыз бекіту тек тамақтан тыйылу емес. Ораза тамақпен бірге жаман сөз айтудан, ұрыс-керістен, жаман әдеттерден тыйылу. Құлақ, жүрек, тіл сияқты мүшелердің де өздеріне тән оразасы бар. Солай болу керек екендігін білеміз. Бірақ күнделікті өмірде байқамай біреуге зекіп, болмаса ауыр сөздерді айтып жібереміз. Біреуді жамандап, өсек айтудан да айылымызды жимаймыз. Ашық-шашық қыз кетіп бара жатса, өлгенше телміреміз. Тамақ ішіп болар-болмастан темекінің түтінін өршелене жұтамыз.
үлкендердің сөзін жүре тыңдап, ақыл айтқандарға күле қараймыз. Осындай жаман әдеттерден өзімізді аулақ сала бастасақ, деніміздегі шайтандар әлсіреп, рухымыз күшейеді. Сүйегі жоқ балық болмайтын сияқты, кемшілігі жоқ адам болмайды. Мартин Лютер. Я, кемшіліксіз, мінсіз адам болмайды. Абайдың өзі бойдағы мінді санасам тау тасынан аз емес дейді. Кемшілік деген келеңсіз мінез бен әдепсіз әдеттердің жемісі. Олардан айырылмасақ, рухани мерезге ұласып, қазақ халқы айта беретін үш арсызға толық тәуелдетеді. Жай айта бергендіктен ол үшеуіне де құлағымыз үйреніп кеткен. Ұйқы арсыз, күлкі арсыз, тамақ арсыз. Біріншіден, тәтті тағамды тоя жесеңіз, міндетті түрде маужырап, ұйқыңыз келіп, арсыз ұйқыға мойынсынасыз. Қарны тоқтың мұңы жоқ, мұңы жоқтың құны жоқтың кері. Қарныңыз тоқ, ұйқыңыз мөлшерден асып кетсе, мәнсіз сөз айтып, орынсыз ыржалаңдап, үшінші рухани арсыз, яғни күлкі арсыз дегенге жолығасыз. Осы үш арсыз қосылған кезде жүрегіңізде жүріп жатқан майданда ібіліс күшейеді. Жүрегіңіздегі рух мекені надандықтың пердесімен тұмшаланады. Рухыңыз қараң қапасқа қамалып, ақылыңызды күңгірт тартып, таттанады. Тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын. Абай. Алла тағала адамзат баласына тәттінің дәмін білу үшін ащыны, денсаулықтың қадірлеу үшін ауруды, дұрыс жолды таңдай білу үшін қателесуді берді. Таңдауларыңа таласым жоқ дегенді Құранның бірнеше аяттарында айтты. Біз таңдау мәселесінде қандаймыз? Таңдағанымыз таз болып, Алланың берген осы болды деп өзімізді алдап жүрген жоқпыз ба? Жалған дүниедегіні түгелдей Алла жаратқаны даусыз, тіпті нәпсіні де шайтанды да жаратқан Алла. Бірақ пәле жалаға ұрынбай, дұрыс жол таңдау үшін бізге сана беріп, санаға қоса ерік бер демес пе? Сондықтан да адам үшін ең қасиетті сөз, ең үлкен құндылық ол еркіндік, азаттық. Осындай құндылыққа ие адам бақытты. Егер адамдар күңкілдеп, көп дүниеге көңілі толмай, қызғаныш деген қызыл иттің шынжырын үзіп алса, ол бақытсыз. Өйткені ол дүниенің құлы, қабырғасыз қапаста, байлаусыз бұғауда жүрген бейшара пенде. Тегінде әр адамның көңіл түкпірінде қалғып жүретін сенімсіздік, қарсылық, ерсілік ұрықтары болады. Кей кісілердің сөздері қозғау салып, от береді. Мұхтар Әуезов. Бір нәрсе бір нәрсеге себеп болады. Мүмкін жаман әдеттердің қалыптасуына белгілі бір адамдардың сөзі ықпал әсер етіп жүрген болар. Көп жағдайда солай жаратылған немесе маңдайына жазылған тағдыр ғой деп пәтуа шығарып қоямыз. Бірақ тағдыр бізге жақсылықты да жамандықты да әкелмейді. Оларды шикізат ретінде ұсынады. Әрі қарай өзіміз өңдейміз. Өніміз өңсіз болып, еңбегіміз ескерусіз қалса, тағдыр солай болды деп жауапкершілікті өзімізден ала қашамыз. Жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен, тағдыр қылды деулерді шығарамын сөзімнен. Сұлтан Махмұт Торайғыров. Тағдыр деген өзіңнің күрескерлігінен, істеген ісіңнен, әрекетіңнен, жақсы не жаман амалдарыңнан жасалады. Әдет, әдеп, мінез дегенде әркімнің өз қолында. Шәкәрім Қажы ынсап, рақым, ар-ұят, сабыр, сақтық, әуес болар алты шарт дейді. Ең бастысы осы алты шартқа әуес болсақ, дүние көші болмаса да өз көшіміздің ауған теңін түзеп алар едік. Бір көшенің бойындағы екі үйді көз алдыңызға елестетіңізші. Екеуі де сәулетімен сән беріп, алыстан көзге түсіп тұр. Біреуі тастақтау жерде тез бой көтерді. Екіншісі құмдау жер болғаннан кейін тереңдеп қазылып, қомақты қаржы жұмсалып, көлдей тер төгіліп, көп күндерді артқа салып, үлкен еңбекпен фундаменті қаланды. Қазір екі үй бірдей. Бір қарағанда екеуіне бірдей қаржы жұмсалып, бір мезгілде бой көтергендей. Екінші үйдің фундаментіне қаншалықты қиындықтар туғызғанын сыртынан біле алмайсыз. Адамдардың да ішкі дүниесі сондай. Өзін өзі тәрбиелеген, жаман әдеттерден айырылған адам табиғаттың қиындықтарына қарсы тұра алатын үлкен еңбекпен қаланған екінші үй сияқты өмірдің бәрі қиындықтарына қарсы тұра алады. Хабарымыздың басында өнеге көрсететін кімдер деген сауалдың жауабы міне осындай адамдар деп айтар едік. Жаман адам кетсе, дүние кеңіп қалғандай, жақсы адам кетсе, дүние кеміп қалғандай деген бұрынғылардың сөзі бар. Дүниені кеңітіп емес, аз болса да кемітіп кеткенге не жетсін. Махмұд Қашқари зорлық есіктен сығаласа, әдеп түндіктен қашар деген деп ескертіпті. Сондай күндерден сақтасын. Аман сау болыңыздар.